Қайырлы күн, құрметті көрермен, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлының қатысуымен келе жатқан Құрбан айт мерекесінен байланысты баспасөз мәслихаты өтті. Баспасөз мәслихатында Құрбан 2024 кезет сайты таныстырылды. Сондай-ақ бас мүфти құрбан шалудың талаптары мен шариғаттағы шарттарын түсіндірді. Баспасөз мәслихатында бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы, найб мүфти шариғат және пәтуа бөлімінің меңгерушісі Сансыбай Құрбанұлы, зекет және қайырымдылық қорының меңгерушісі Мақсатбек Мақсатұлы сөз сөйледі. 16 маусым Құрбан айт мерекесінің бірінші күні. Соған орай бас мүфти барша мұсылмандарды келе жатқан Құрбан айт мерекесімен құттықтап, Құрбан айт күндері Қазақстан бойынша жүзеге асатын қайырымдылық іс-шаралары жайлы мәлімет берді. Құрбан айтты атап өтудің негізгі мақсаты мұсылмандар арасында өзара мейірімділік, жомарттық, қайырымдылық, қанағаты, қанағат сынды адамгершілік құндылықтарды қалыптастыру. Алланың рахым нұры төгілген берекелі сәттерде халқымызға жақсылық жасап, көпшіліктің ризашылығына бөленейік. Халқымыз алғыс алған арымас деген керемет бізге нақыл сөз айтқан. Сонда және бота алғанша батал дейді біздің халқымыз. Сондықтан иншалла қолымызға келгенше батал айық, қолымызға келгенше алғыс алайық осы жақсы күндерде. Құрбандық еті әсіресе су тасқынынан зардап шеккен отандастарымызға, қараусыз қалған қарттарға, жалпы әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға таратылады. Муфтият құрбан айт күндері Раббың үшін құрбан шал, балаларға базарлық, жақыныңа жәрдем бер, біз біргеміз сынды қайырымдылық акцияларын ұйымдастыратын болады. Еліміздегі барша мұсылман қауымын сауапты іске үлес қосып белсенді болуға үндейміз. Құрбан айт тек құрбан шалумен шектелмейді, қадірлі жамағат. Бұл күндері ағайын туысты аралаудың, балаларды қуандырудың, дос жаранға түрлі сыйлықтар үлестіріп, үлкеннен бата алудың сауабы мол. Құрбан айтты отбасылық қоғамдық мерекеге айналдырудың мәні үлкен. Сондай-ақ Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы құрбан шалу рәсімін қашықтан өткізуге арналған Құрбан 2024 кезет сайтының іске қосылғандығын айтты. Сайт қызметі жайында діни басқармадағы цифрлық даму бөлімінің меңгерушісі Тимур Серханұлы айтып берді. Яғни біз сол зекет қорының есеп шотын, яғни 20 облысқа бөлдік, 20 облыста жеке-жеке шоттар бар, есеп шоттары. Сол жерде арнайы есепшілерді бекітіп қойдық, мамандарды бекітіп қойдық. Енді бұл жерде тапсырыс берген уақытта сайт арқылы, мәселен, бір облыс таңдап, сол қойма, ешкіма сонда айтқанайтын болса, нақты сол бағыт бойынша және қаражат сол өңірдің, нақты сол малдың түріне түсет қаражат. Арғарата сол есепшілер сол қаражатты шешіп алып, жауапты маманға береді. Маман барып сол бағаны айтып өткендей қасапшылармен, мал сатушылармен келісіп, сол жерден іске асырады барлығын. Сайт арқылы өтініш бере алады ол кісілер. Яғни мұқтаждар етін алу үшін өтініш бере алады. Яғни ол жерде арнайы біз формамыз бар. ЖСН номері, аты жөні, жаңағыдай өзінің жағдайы деген сияқты қосымша құжаттарын тіркеу керек. Жаңағыдай қандай мәселе болып тұр, қосымша пікір білдіру керек. Соның барлығын қарап бізге базаға тіркеледі. Енді кейде ақпаратты болып жатады, яғни бір кісілер өзінің жеке куәлігін тіркеп қояды, болмаса өзінің жеке суретін тіркеп қояды деген мәселелер. Соның бары іріктеліп, нақты бір мұқтаждарға осы құрбандық еттер таратылатын болады алдағы уақытта.